Аурудың алдын алу, сайлауда таңдау жасау үшін кімдер ПТР-тест тапсыруы тиіс? Міндетті түрде тест, ПТР-тесті тапсыру керек болады. Британияда анықталған жаңа мутацияға біздің дәрігерлер дайын ба? Вирусқа қарсы отандық вакцинаны салдырған әкім қаралар кімдер? Зейнет ақшаны алатын күн жақында, қордағы қаражаттың бір бөлігін қажеттілікке беру механизмі қаңтарда дайын болады. Үкімет зейнетақы төлемдері нысаналы пайдалану жөніндегі өкілетті операторды айқындайды. Қаржына шешіп алудың талаптары да өзгеріс енген бе? Шайда қайнамайды, қақаған аязда өз үйлерінде тоңып қалған қызылордалықтар электр пешімен әрең жан бағып отыр. Элементарно чайменен тамақты істеп, уақытты күте алмаймыз. Газ қысымының төмендеуіне кім кінәлі? Бір адам келіп, жағдайымызды білген жоқ. Біреуі миллион тұратын газ реттегіш құрылғыға ақша шығу азаматтар қабат-қабат киініп жүре бере ме? Таңын кофемен аттырмақшы ма? Павлодар облысының білім басқармасы 3,5 миллион теңгеге 3 кофе қайнатқыш сатып алуға дайын. Ол аса қымбат емес, ол жай тек орташа келген кофе машина. Әрқайсысының құны 22 миллион теңгеден асатын екі Toyota Camry көлігіне конкурс жарияланғаны рас па? Алда айтамыз. Атамекен бизнес телеарнасының тілшілері және мен Қайырбек Баймырза күннің басты жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Кеш жарық. Сайлау комиссиясының мүшелері мен бақылаушылар ПТР-тест тапсыруға міндеттелуі мүмкін. Бұл туралы бүгін Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Шенділер қаңтардың 10-ы өтетін парламент сайлауында сақталуы тиіс санитарлық талаптар туралы жоспарларымен де бөлісті. Мұны Саят Ермек баяндап бермек. Ол қазір студиямен байланыста. Саят, Қатардағы сайлаушыларға қандай талаптар қойылмақшы? Кеш жарық, Қайырбек. Қараша халыққа алаңдаудың еш қажеті жоқ. Олардан ешкім ПТР сараптама қорытындысын сұрамайды. Сайлаушыларға қойылар талаптарды біз бәріміз жатқа білеміз. Ол маска тағып келу, термометрия, әлеуметтік арақашықтықты сақтау және қолда антисептикпен шаю. Ал ПТР-тесттің теріс нәтижесін сайлау комиссиясының мүшелері, бақылаушылар мен сенімді тұлғалар, яғни күні бойы сайлау учаскесінде жұмыс істейтіндер тапсыруы тиіс болады. Қызыл және сары зонаға кірген облыстарда міндетті түрде тест, ПТР-тестті тапсыру керек болады. Жалпы олардың тесттарын 5-8 қаңтардың арасында жасау керек. Ол үшін және мен әріптесім айтқандай, тегін ретте біздің әлеуметтік сақтандыру қорында тіркелген азаматтарға тегін көрсетіледі. Тек қағидалар әлі нақты қабылданған жоқ, өзгерістер енгізілуі мүмкін. Бұл ретте басты мақсат індеттің өршіп кетуіне жол бермеу. Бәріміз жақсы білеміз, сайлау бұл жалпыұлттық шара және оны бірден жаңа жылы мерекесінен кейін өтеді. Ал шенділер болса, сол жаңа жылдық демалыстардан кейін эпиджағдай елімізде ұшыға түседі деп болжап отыр. Өйткені бәрінің бірдей талаптарды сақтамайтыны айтпаса да түсінікті. Ең қызығы, Шоранов Мырзаның сөзінше, Қазақстан пандемияның екінші толқынын әлі өткермеген. Сонда әлемді әбігерге салып отырған екінші толқын бізде қашан басталады? Вице-министрдің жауабын бірге тыңдайық. Бұл жаңа прогноздарды құрғанда, жаңағы өзіміздің больницалардағы бос орындарға байланыстырып отырмыз. Негізі 70% жаңағы өзіміздің төсек орындарымыз толатын болса, сонда екінші кезең деп саналуға болады деп санаймыз. Брифингіде атышулы британдық штам мәселесі де көтерілді. Еске салайық, желтоқсанның ортасында Ұлыбританияда мутацияға ұшыраған коронавирустың жаңа түрі тіркелген еді. Алдын ала болжам бойынша оның жұққыштық көрсеткіші әдеттегі ковидтен 70%-ға жоғары болуы мүмкін. Қазірдің өзінде коронавирустың бұл түрі 8 бірдей елге таралып үлгерген. Осыдан кейін бірқатар мемлекет Ұлыбританиямен әуе қатынасын тоқтатып тастады. Алайда Қазақстанда мұндай шектеу енгізілмеді, енгізу жоспарда да жоқ екен. Айжан Есмағамбетованың сөзінше, британдық штам біздің елге әлі жеткен жоқ. У нас выявлены штаммы, которые... Қазақстанда Германия, Испания, Украина, Ресей, ақш және Қытайда таралған штамдар анықталды. Бұл вирустардың ішінде Ұлыбританияда анықталған жаңа мутация Қазақстанда анықталған жоқ.
Сөз соңында вакцина туралы соңғы ақпарды айта кетейін. Қазақстанның америкалықтар мен немістер бірлесе әзірлеген Pfizer екпесін сатып алмақ ойы бар екен. Билік аталмыш фармацевтикалық компаниямен келісім жасасып та қойған. Қазір біздің ғалымдар препаратты жан-жақты зерттеп жатса керек. Егер ол ұлттық талаптарға сай келген болса, вакцина Қазақстанға арнайы рұқсат құжаты арқылы жеткізілуі мүмкін. Тек бәрі Pfizer-дің компанияның өндірістік қуаты мен тасымалдау мүмкіндіктеріне байланысты. Өйткені біз бәріміз білеміз, Pfizer вакцинасы әлемдегі ең қымбат вакцина. Бұл біріншіден, екіншіден оны минус 70 градуста сақтау керек. Ал мұның қиынға соғары анық. Дей тұрғанмен тасымалдау бойынша келіссөздер желтоқсанның 30-ына бекітілген. Нәтижені күтетін боламыз. Айтарым осы, Қайырбек, сөз тізгінін өзіңе қайтардым. Сүкті Саят, вакцинаны тілге тиек еттіңіз. Осы тұста айта кетейін, отандық екпеге біздің шенділер шет-шетінен егіліп жатыр. Олардың қатарына Бердібек Сапарбаев та қосылды. 67 жастағы Жамбыл облысы әкімінің алған екпесі қазковид-ин деп аталады. Әрі Қордайдағы биологиялық зертханасынан дайындалып шыққан. Бұған дейінгі екі сынақтан сәтті өткен үшінші кезеңі осы айда басталды. Оған шамамен 3000 адам тартылмақ. Оған қоса үшінші кезеңге қатысқан еріктілерге 200 мың теңгеден сыйақы беріледі деген ақпар бар. 67 жастағы Сапарбаев шенеуніктер арасында қазковид-ин салдырған екінші тұлға. Тамыз айында бірінші болып білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов егілген болатын. Таразда Асфендияров атындағы медициналық университеттің филиалы ашылған болатын, оған аталған университет ректоры Талғат Нұрғожин де қатысты. Осы шарадан соң сол ғимаратта облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен Талғат Нұрғожин коронавирусқа қарсы отандық вакцинаны салдырған болатын. Қазіргі уақытта Бердібек Сапарбаевтың денсаулығы жақсы. Вакцина салдырғандарға 200 мың теңге сыйақы беріледі деген ақпар болған. Ол сыйақы облыс әкіміне берілмейді, өйткені ол клиникалық зерттеу аясында емес, өз еркімен екпе салдырды. Бұған дейін аймақ басшысы вакцина салдырған және салдырғалы жатқан тұрғындармен тілдескен болатын, олар әңгіме барысында екпеден қорықпайтынын, жақындарын да екпеден өтуге шақыратынын жеткізген. Өзге де ақпараттар. Қарағанды облысында жүк көлік аударылып, 10 тонна күкірт қышқылы жолға төгілді. Аударылған маз жүк көлігінде жалпы 20 тоннадай күкірт қышқылы болған. Оқиға орнында жүк көлігі тиесілі компания залалсыздандыру жұмыстарын жүргізген. Десе де облыстық экология департаментінің мамандары топырақтан сынамалар алып тексерісті бастады. Негізі мұндай жағдай облыста алғаш рет тіркеліп отырған жоқ. Бұған дейін Жаңаарқа ауданында мұнай қалдығы, Шет ауданында 15 тонна күкірт қышқылы төгілгенді. Бұл жолы күкірт қышқылынан топырақ пен ауаға қанша зиян келгені қорытынды шыққанда белгілі болады. Топырақтан сынамалар алынғанда енді жаңа шектеулі концентрациялар бар ғой. Содан асып кету фактілері, мысалы үшін мұнай қалдықтары бойынша 11 есе асқаны анықталып отыр. Екінші факт бойынша 10 тонна күкірт қышқылы болған цистернада, сол 10 тоннаның бәрі жерге төгілген. Ол жерде 80 текше метр жер ласталған. Қызылордада орталық көшелердің тұрғындары тастай суық үйде дірдектеп отыр. Есік терезені көрпешелермен қымтап, өздерде қабат-қабат киініп алған. Қақаған аязды әбден тоңып қалған олар электр пешімен әрең жан бағуда. Газ қысымының төмендеуінен қарапайым шай қайната алмай қиналып жүргендердің қатары өңірде күннен күнге артып барады. Мамандар болса, қалалықтарға құны миллион теңге болатын газ реттегіш құрылғыны өз ақшаларына сатып алуға кеңес берген. Қысқа аяз қызылордалықтарға оңайға соқпай тұр. Күн сайын қаланың қатып жатқан аудандарының тізімдері артып барады. Бұл мәселе енді облыстық әкімдікке жақын орналасқан көшелерге де жетті. Бұған тұрғындар газ қысымының айтарлық түсіп кетуі себеп. Бір шәйнекті қайнату үшін бір сағаттай уақыт кетеді дейді. Кешкі жұмыстан кейін келген уақытта, мысалға час пик дейді ғой негізінде, сол уақытта біз келіп үйге элементарно чай менен тамақты істеп, уақытты күте алмаймыз. Өткені өте жай жанады. Сол себептен біз газ төмен болған соң мультиваркамен, тифальмен қолданып жатырық. Бәрі электроприбор болғаннан кейін, себебі газдың төмендігі соншалық 2 сағат, 1 сағат күтіп отырасың. Қала тұрғындары жылытқыштарды қосуға мәжбүр. Себебі кішкентай балалар мен қарттары ауырып, бүкіл отбасының денсаулықтары сыр берген. Үйімізде жылу жоқ. Өткені газдың қысымы жоқ. Қазтрансгаздың маманы шақырып көлшетіпек 100-ден аспады. Олардың айтуынша 200 болу керек дейді. Қалық
тоңып жатыр. Қаттарымыз ауырып атыр, балларымыз ауырып атыр. Бір адам келіп, жағдайымызды білген жоқ. Газ қызметкерлері тұтынушыларға өз қаражаттары есебінен арнайы жабдық сатып алуды ұсынып отыр. Мамандардың айтуынша, ол кезде белгіленген лимит беріліп, желілердегі газ сапасы арнайы зертханалық тексерулерден өтіп тұрады. Филиалдың осы биылғы 20-шы жылға бюджетінде қарастырылмаған жаңа қаржы жағынан газ реттегішін және қосалқы газ құбырларын жүргізу. Сосын бұны біз өткенде өзіміздің тарапымыздан осы Қызылорда облысының тұрғын үй басқармасына да ұсыныс ретінде айтып көргенбіз. И оларда да осы қаржыны қарастырмағандығы айтылды бізге. Сол себепті біз бір шешім ретінде осы тұрғындарға өздеріңіз сол не қаражат жинап, сол жұмыстар жүргізуге, ал жұмыстарды біз өз тарапымыздан тегін жүргізіп беруге келісім жасасқанбыз. Бірақ әзірге шешімін тапқан жоқ бұл. Енді біздің орташа есеп бойынымыз 600 мың жобасында болып тұр. Бағасы 600 мың мен 1,5 миллион теңгені құрайтын газ есептегіш құрылғыны сатып алу тұрғындар үшін оңайға соқпасы анық. Ал құрылғы қашан орнатылады, ол жағы әзірге беймәлім. Балауса Қасымхан, Оңғарсай Масаев, Атамекен бизнес арнасы, Қызылордадан. Зейнетақы жинағының бір бөлігін алдын ала қажеттілікке алу механизмі қаңтарда дайын болады. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің бірінші орынбасары Ахмади Сарбасов мәлімдеді. Есте болса, Қасым Жомарт Тоқаевтың қыркүйектегі жолдауында айтылған жаңалық 23 желтоқсанда парламентте қабылданған. Оған сәйкес зейнетақы жинағының шекті мөлшерінен қалған салымның бөлігін азаматтар тұрғын үй жағдайына емделуге алуға мүмкіндігі бар. Елімізде бұл жеңілдікті 700 мыңнан астам адам пайдалана алады. Үкімет зейнетақы төлемдері нысаналы пайдалану жөніндегі өкілетті операторды айқындайтын болады. Бірінші этапта отбасы банк ұсынылады. Тұрғын үй жағдайларын жақсарту, қымбат емделу төлеу үшін зейнетақы төлемдерін пайдалану қағидаларын бейінді министрліктер әзірлейді және бекітеді. Ол жаңа индустрия және инфраструктураның даму министрлігі және денсаулық сақтау министрлігі. Бүгін ұлттық банк басшысы елбасыға Қазақстанның халықаралық резервтегі жағдайын баяндады. Сондай-ақ кездесуде 2021 жылдың экономикалық даму болжамы таныстырылды. Пандемия кезіндегі әлемдік нарықтардағы өзгерістерге шолу жүргізді. Оған қоса Ерболат Досаев қаржылық тұрақтылықты қамтамасыз ету үшін жасалып жатқан шаралар жөнінде есеп берді. Елбасы ұлттық және зейнетақы қор активтерін басқарудың алдын ала нәтижелерімен де танысты. Елімізде квази-мемлекеттік компаниялар құруға салынған тыйым тағы бір жылға ұзартылды. Президент 2021 жылға 31 желтоқсанға дейін аталған мораторийдің заңды күшін сақтайтын құжатқа қол қойды. Жарлық алғашқы ресми жарияланған күннен бастап қолданысқа енгізіледі. Мемлекет басшысы мораторий мерзімін ұзарту туралы алтын сапа байқауының жеңімпаздарын марапаттау салтанатында айтқан болатын. Тоқаев экономикадағы мемлекеттің қатысу үлесін айтарлықтай төмендету үшін жағдай жасау керектігін ескертті. Қостанай облысындағы кәсіпкерліктің 17% жабылғалы тұр, ал 68%-нің табысы төмендеген. Бизнесмендер арасында жүргізілген сауалнама нәтижесі осындай. Жергілікті кәсіпкерлер палатасының мәліметінше 21 мыңнан астам бизнес өкілі пандемиядан туындаған қиыншылықтарды өткеруде. Карантиндік шектеулерден экономиканың сауда, ойын-сауық бағыты көп зиян шеккен. Сондай-ақ қызмет көрсету, қоғамдық тамақтану және туризм салалары да әлі еш ұялар емес. Аймақта наурыз айында жұмысын тоқтатқан 260 кәсіпорын әлі күнге дейін жабық тұр. Бұл кинотеатрлар, банкет залдары, букмекерлік кеңселер, боулинг және бильярд. Кейбірінің жұмысына еліміздің басқа өңірлерінде рұқсат етілсе, Қостанайда 9 ай бойы ашылған жоқ. Кәсіпкерлердің көбісі уақытты шектеудің әрі демалыс күндері жұмыс істеуге тыйым салудың кесірінен табысынан қағылыпты. Бақылау топтарының тексерісінен де шығынға батқандар бар. Значительно снизились доходы у 68%. Сауалнамаға қатысқан кәсіпкерлердің 47% бизнестік әріптестік қабілеті төмендегенін жеткізді. 33% коммуналдық және жалғалы төлемақыларын өтей алмаған. 16% салық пен жалақыны төлеуге, шикізат сатып алуға қаржы таба алмай қиналып отыр.
Павлодар облысының білім басқармасы бір кофе қайнатқыш үшін 1 миллион 200 мың теңге жұмсауға дайын. Осылайша мемлекеттік мекеме 3 кофе қайнатқыш құрылғыға тапсырыс берген. Басқарма басшысының айтуынша, құрылға өңірдегі колледждің бірінде студенттерге кофе қайнатуды үйрету үшін қажет болған екен. Жақында екі шетелдік маркалы көлікті сатып алмақ болып, басы дауға қалған мемлекеттік мекеме тағы қандай жаңалық ашпақ екен, толығырақ келесі сюжетте. Басқарма қарашайында мемлекеттік сатып алу порталында бір кофе қайнатқышты 767 мың теңгеге сатып аламыз деп тапсырыс берген. Яғни үш құрылғы үшін 2 миллион 300 мың теңгені төлеуге әзір болған. Бірақ сол жолы сауда саттық болмады. Артынша желтоқсанда қайта конкурс жариялаған. Бұл жолы бір кофе қайнатқыштың бағасын 767 мың емес, 1 миллион 200 мың теңгеге дейін көтеріп жіберген. Әйтсе де кофе машинаның одан да қымбаты бар дейді. Ол аса қымбат емес, сол жай так орташа келген кофе машина. Неге десеңіздер, одан да артық 4-5 миллионның кофе машинандар бар. Кофе машиналар Павлодар технологиялық колледжі үшін сатып алынбақ. Жас маман жоба саясында білім алып жатқан студенттерге кофе дайындаудың әдіс тәсілдерін үйрену. Соған дағдылану үшін аса қажет екен. Оның үстіне керекулік студенттер World Skills сайысына қатысады. Ал жоғары көрсеткіштерге қол жеткізу үшін ескірген жабдықтарда дайындықты жүргізу жеткіліксіз. Студенттер неғұрлым заманауи жабдықтармен және техникамен қамтамасыз етілу керек дейді. Бүгінгі күнгі талабына сай, нарыққа сай жабдықтар. Кейбіреу ресторандарда бұл жабдықтар жоқ, мысалы айтқанда. Біздің ойлауымыз, келешегімізді ойлап, ертең жұмысқа орналасқанда, біздің ғана студенттеріміз практикаға барғанда да, жалпы жұмысқа орналасқанда да, тек қана сол ана жаңа технологиядарды, жаңа жабдықтарды білу керек. Осыдан жартай бұрын тағы да сол Керекудің білім басқармасы әрқайсысының құны 22 миллион теңгеден асатын екі Toyota Camry көлігіне конкурс жариялаған. Сол жолы да басқарма басшысы машина жөндеуді меңгеру үшін студенттерге қажет деп ақталған. Артынша коррупцияға қарсы орган араласып тапсырыс талдырып тастаған. Есесіне 10 миллионнан астам теңгеге ресейлік екі Лада көлігін алды. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес телеарнасы, Павлодардан. Алматы халықаралық әуежай маңындағы заңсыз сатылған жерлерге қатысты сот отырысы тағы да кейінге шегерілді. Бұған дейін еліміздің сыбайлас жемқорлықпен күрес қызметі әуежай маңындағы 191 жер телімі заңсыз сатылған деген ақпарат таратқан болатын. Хабарламада айтылғандай, Панфилов ауылдық округінің бұрынғы әкімінің бастамасымен құрылған қылмыстық топ мемлекеттік қордағы жер телімдерін заңсыз жолмен иемденіп сатылымға шығарған. Осы іске қатысты 6 адам айыпталуда. Оның арасында жер сатқан риэлтор мен сол уақытта қызметте болған бірнеше шенеунік. Талғар аудандық сотында қатысушылардың барлығы түгел қатыспағандықтан сот отырысы 6 қаңтарға шегерілді. Естеріңізде болса, былтыр Бек Эйр әуе компаниясына тиесілі ұшақ апатқа ұшырап, әуежай маңындағы үйге соғылған болатын. Дәл сол Бек Эйр ұшағының апатқа ұшырағаны тура 1 жыл өтті. Көптің жүрегіне жара салған қайғылы оқиғаға байланысты Атамекен бизнес арнасы деректі фильм түсіріп көпшілік назарына ұсынды. Аман қалған азаматтар сол кездегі жай-күйімен бөлісіп, жан түршігерлік жағдайда қазір еске алғысы келмейтіндерін айтады. Ал адамдарды құтқаруға шақырылған полиция қызметкерлері бастапқыда ұшақ құлады деген ақпаратты әдеттегі оқу-жаттығу деп түсінген, оқиға орнына барғанда бізді жаға ұстатар көрініс күтіп тұрғанын білмедік дейді. Баланы алып атқан кезде и мамасы бай өзі ұмтылды, сен бергісі келмеді ма. Сонымен мен айттым, тәте жыламаң сен, балаңызды қазір жедел жәрдемге алып барып беремін. Былай кеудеме салып жедел жәрдемге апардым. Бір рет папасы звондаған, рахмет айтып отыр. Мен просто өз жұмысымды істедім, бардым. Мен болмасам да кез келген адам істейді, даже сүйірді оқиғада болған адамдардың өздері көмектесіп шығарып отыр. Қаперде болса, ұшақта 93 жолаушы және 5 экипаж мүшесі болды, оның ішінде 8 бала бар. Өкінішке қарай апаттан 12 адам көз жұмды. Қайғылы оқиғадан соң елімізде 28 желтоқсан жалпыұлттық аза тұту күні деп жарияланды. Ал Шымкентте осыдан 8 жыл бұрын ұшақ апатынан көз жұмған шекарашыларға ескерткіш тақта орнатылды. 2012 жылдың 27 желтоқсанын қаралы күн еткен оқиға құрбандарын биыл туған туыстары мен шекара қызметінің өкілдері 1 минуттық үнсіздікпен еске алды. Жиналғандар арнайы ашылған ескерткіш тақтаға гүл шоқтарын қойып, құран бағыштады.
Еске салсам, 2012 жылдың 90-сында Астанадан шегарашыларды алып ұшқан Ан-72 ұшағы Шымкент әуежайына жетпей құлағанды. Салдарынан 20 шегарашы мен әуе кемесіндегі 7 экипаж мүшесі де түгел жан тәсілім еткенді. Қаза болғандардың барлығы сол кездегі шегара қызметінің басшылары мен қызметкерлері болатын. Это большая брешь. Бірден 20 қызметкерден айырылу, ол трагедия, ол үлкен апат, әсіресе шегара қызметінде. Сондықтан 2012 жылы орын алған оқиға ешқашан ұмытылмайды. Сонымен қатар сол кезде қаза болған шегарашыларда. Өйткені олар қызмет бабында жүріп қаза тапты. Сондықтан біз оларды әрқашан еске алып тұрамыз. Алматыда қоғам белсенділері жүрдек трамвайдың жобасын жалғастыруды талап етуде. Осыған байланысты петицияға қол жинап жатыр. Белсенділер жобаны іске асыруға дайын, тек қаржыландыру мәселесі тоқтап қалған. Жадыңызда болса, жеңіл релісті трамвайға қатысты құжат былтыр сараптамадан өткен қаланы дамыту стратегиясының бір бөлігі ретінде қабылданған болатын. Инвесторлар арасында байқаудың бірінші кезеңі де өтіп, екінші кезеңге бірнеше компания қатысу керектін, алайда аяқсыз қалып отыр. Алдын ала есеп бойынша жобаға 130 миллиард теңге қажет. Оған 23 шақырым жүрдек трамвай салыну жоспарланған. Аялдамалардың саны 35. Сауалнамаға қатысқан тұрғындардың 90% бұл жобаны қолдайды. Осыған байланысты белсенділер де қол жинап жатыр. При этом все забывали о том, что необходимо финансировать. 2015 жылдан бері қарай басымдық жеңіл көліктер мен метроға берілді. Қала билігі олардың инфрақұрылымын дамытуға көңіл бөлді. Жаңа жол айрықтары салынды. Метроның жаңа станциялар пайда болды. Трамвай жолдарында апат болған соң оны бірден жауып тастады. Ақша бөлуді тоқтатты. Міне осы кезде үзілді-кесілді бас тартпай, біртіндеп жаңа жүйеге сай жеңіл жүрдік трамвайларға ауыстыру керек еді. Шығыс Қазақстан облысында мәжіліс сайлауын бақылауға арналған өңірлік штаб құрылды. Жаңа орталық қызметкерлері саяси партиялар және үкіметтік емес ұйымдардың өкілдерімен кездесті. Айта кету керек, қазір облыста тәуелсіз байқаушыларды дайындау жұмысы қызу жүргізілуде. Осы күнге дейін арнайы оқытуға 1000-нан астам адам қатысқан. Бейпартиялық байқаудың өңірлік штабының жұмысына Шығыс Қазақстанның азаматтық альянсы мен үкіметтік емес ұйымдары қолдау көрсетеді. Қазіргі таңда тәуелсіз байқаушы боламын деген азаматтардың арасында жастардың қарасы көп. Осы байқаушыларды даярлаумен көптен бері айналысып жүрген өте тәжірибелі тренерлер қатысып отыр. Пандемияға қатысты ол жұмыстың бәрі онлайн режимде жүргізілуде. Негізі жұмыс 2 сағаттық семинар тренингтен басталады, вебинардан басталады. Және алдағы уақытта ол кеңес беру мен сүйемелденіп отыр. Елімізде сайлау алды үгіт насихат науқаны жолғасуда. Саяси партиялар ұйымдастырған іс-шаралары жайлы толығырақ алдағы топтамада. Қазақстан халық партиясының кандидаттары Павлодар облысына келді. Сайлау алды штаб мүшелері алдымен темір жолшылармен кездесті. Депутаттыққа үміткерлер партияның бағдарламасын түсіндіре келе, зейнетақы жүйесін реформалы мәселесіне тоқталды. Саяси ұйым мүшелері зейнет жасын 60 жасқа дейін төмендету қажет деп есептейді. Бұдан бөлек карантинде шығынға батқан кәсіпкерлерге араша түспек. Атап айтқанда шектеуге байланысты қиын жағдайға тап болған жеке және заңды тұлғаларға несие рақымшылығы жасалуы керек деген пікірде. Сондай-ақ білім саласы да назардан тыс қалмады. Қарапайым азаматтарды тегін білім алу жүйесіне кезең-кезеңмен көшу жағы қызықтырады. Сонымен қатар, карантин кезінде денсаулық сақтау жүйесінің осал тұстары байқалып қалғаны туралы сөз болды. Осыған байланысты медицина саласына жұмсалатын қаржы көлемі артуы керек. Сондай-ақ, партияның сайлауалды тұғырнамасына сай басқа да әлеуметтік бастамаларға ерекше мән берілді. Ал Нұр Отан партиясының сайлау алды штабы үгіт насихат жұмыстарын Ақтөбе облысында жалғастырды. Алдымен дәрігерлермен кездесіп, денсаулық сақтау жүйесін дамытудың негізгі басымдықтарын талқылады. Штаб жетекшісі Бауыржан Байбек, медицина саласын қаржыландыру көлемі елдің жалпы ішкі өнімінің 5%-на дейін жеткізілетінін мәлімдеді. Сондай-ақ, ақ халаттылардың жалақысын 2,5 есеге өсіру жоспарлануда. Бұдан кейін партия мүшелері ауыл тұрғындарымен кездесті. Айта кету керек, партияның сайлау алды бағдарламасының аясында ауылды жерлерде
үшін мектеп салу, көшелерді жарықтандырып, сумен қамту жүйесін кеңейту жоспарлануда. Ақтөбе облысына сапар аясында нұротандықтар темір-бетон өнімдерін шығаратын зауытқа да барды. Бауыржан Байбек алдағы 5 жыл ішінде кемінде 100 мың жұмыс орнын ашу жоспарланып отырғанын мәлімдеді. Енді алға алдында келетін болсақ, жалпы біздің бағдарламада бірқатар уәделер берілді. Сол бойынша осы ауылдың сіздердің сауалнамаларыңызды ескере отырып 300 орындық мектепті салуға уәде береміз. Ал ауыл партиясы шаруаларға берілетін несие пайызын төмендету керек деп санайды. Ақтөбелік фермерлермен кездескен партия мүшелері осындай пікір білдірді. Саяси ұйымның сайлауалды бағдарламасындағы басты мақсаттардың бірі ауылдың тұрмысын көтеру. Сондағы халықты сапалы жолмен, орталықтандырылған су және газ жүйесімен интернетпен қамтамасыз ету, кәсіпкерлікті қолдап, жұмыссыздық мәселесін шешу. Сондай-ақ ауылдықтар көпбалалы аналарға жағдай жасау мен ауыл шаруашылығын несиелендіруді қолайлы шарттармен жүзеге асыру мәселесін қозғады. Біз қазір кәсіподақтармен кездестік, осы жұмысшылармен кездестік, сонда ауыл партиясы бағдарламасымен таныстырдып, осы кәсіпкер ауыл шаруашылықты істеп жатыр. Оны әңгіме айттық, бас аяғына дейін істеп жатыр. Оны мал осылай өстіріп, аналық пас бар, олдан төл алып, төлді өстіріп, бұқаларды осылай бордақлау алаңына салып, шикізат емес, өндірілген осы өнімді осыны сатып жатыр. Ал Ақжол партиясының сайлауалды штабы шымкенттік кәсіпкерлермен кездесті. Партия басшысы Азат Перуашев алдымен әуежай маңынан салынып жатқан жаңа терминалдың құрылысымен танысты. Нысанның құрылысы биыл аяқталуы тиіс еді. Алайда пандемияға байланысты жұмыс тоқтап қалып, енді ғана қайта жанданды. Шымкентте халықаралық стандарттарға сай жолаушылар мен жүк қабылдауға барынша жағдай жасалған жаңа әуежай келесі жылы ашылады деп жоспарланған. Ақжол партиясы Шымкентте бірнеше күн бөгеліп, бірқатар кәсіпорындарды аралап шықпақшы. Басты мақсат бизнеске қолдау көрсету. Бұрын кезде жекеменшік компаниялар мындай жобалармен айналыспаған. Ошол бұл компаниясы мындай жаңа терминалды салып, менің ойымша біздің экономикалық дамуымызға, жалпы экономикамыздың құрылымына жаңа бір саланы ашып отыр. Себебі біз әліге дейін осы Еуропа мен Азия арасындағы көп ретінде өз орнымызды, өз ролімізді дұрыстап түсінген де жоқпыз, оған көп назар аударған жоқпыз. Адал партиясы аймақтарға бөлінетін қаражаттың тиімді жұмсалуын қадағалауға уәде етті. Партияның сайлауалды штабы Маңғыстау облысында үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуде. Жергілікті халықпен кездесу барысында тұрғындар Ақтауға бөлінетін қаражаттың жұмсалуына көңілдері толмайтынын білдірді. Салдарынан түрлі мәселе туындап отыр екен. Партия мүшелері бұл жағдайды бақылауға алатындарын мәлімдеді. Саяси ұйым өңірлерді дамытудың қолданыстағы стандарттары ескірген деп санайды. Сондықтан партия аймақтарды дамыту саясатын түбегейлі өзгертуді көздейді. Сайлау қорытындысына қарамастан, тұрғындардың түйткілді мәселелерін шешуге қол жеткіземіз деп уәде етті. Болашақта мұнайдың орнын басатын ол өнеркәсіп, өндіріс, осы тауарларды өзіміз өндіруіміз керек. Салықты азайтсақ, кеден салығын азайтсақ, бар. Соған байланысты өзіміздің ұсынысымызды жинақтап, бұл көптен айтылып жүрген мәселе шын айтқанда. Бірақ нақты өндірісімізді көбейткіміз келсе, осы мәселелерді шешпей болмайды бәрібір. Себебі айтайын дегенім, бұның артында жұмыссыздық мәселесі тұр. Ағашты заңсыз кескені үшін жаза қатаңдатылғанына қарамастан арам пиғылдылардың әрекеті тыйылар емес. Сайлакерлер бұл жолы жаңа жылды желеу етіп, шыршаларға көз сала бастаған. Қылқан жапырақтының бұтақтарын шауып тастаған қарағандылықтар да істі болып жатыр. Ал базарда бағасы шарықтап тұрған шыршалар заңды кесілген бе? Рұқсатсыз оталған ағаштарды сатып алғандар жазаға тартылмай ма? Айман Сағатай анықтап көрді. Дәл осындай қылқан жапырақтыларды өсіру үшін кем дегенде 15 жылдан артық уақыттық күтім керек. Алайда жаңа жылдық мерекені желеу еткендер бұлардың бұтақтарына балта шауып, оны саудаға арнап жүр. Шыршаларының кем дегенде құны қазір 1000 теңгеден басталады. Жаңа жылдың алдында шабылған 1000 жылдық ағаштарға биыл сұраныс едәуір азайған. Дегенімен сонау Ресейден қаншама шақырымды артқа тастап келген шыршалардың бағасы да арзан екен. Тауар құны күмән келтіргенмен заңды рұқсаттамамыз бар деп шырпыр болған сатушысы ол қағазды көрсетпеді. Алайда пандемия кәсібіне кедергі келтіргенін айтты. Әртүрлі болар. 1000 теңгеден 1500 теңгеге 2000 теңгеге қосылады. Бейл Слави кісілердің алымы несі, нәсіре қалқса жоқ ба бірден. Көріп тұрсыз ғой енді бәрі. Продукты жеткізе ба, неге жеткізе?
соған қарасты онша. Енді кісілердің еш жоқ пен, алымы нашар. Базардың бойы мен үлкен сауда орталықтарының маңында етек жайған шырша сату нүктелері қаптап кеткен. Мұны байқаған экологтар жаңа жыл мерекесін ысырап деп санайды. 10 часов вечера 31 декабря лечь спать и не отмечать Новый год. Меніңше кешкі сағат онда ұйықтау экологиялық нұсқаның бірі. Бұл мені жеке ойым. Себебі мынадай табиғатқа зиян келтіруден бөлек, артылған азық-түліктерді де қоқысқа тастап жатамыз. Сондықтан мен ойымша бұл ысыраптық мереке. Шыршаларды заңсыз кесіп, жазалам жатқарынар да аз емес. Жақындаған ақылқан жапырақтылардың бұтақтарын шапқан қарағандылыққа 53 мың тенге айыппұл тағылған. Дәл осындай фактілердің тіркелгенін бақылаушы ұйымдарда растап отыр. Енді олар тексеріс жұмыстарын күшейткен. 16 мобильный группа, 5 пост орнатылған. Сол жерде күні тәуліктік күзет жүріп отыр. Күзет жасап отқан мекеменің қызметкерлері орман күзетін осы жақында бір адам ұстадық. Ол кісіге хаттама толтырып, ісі сотқа қарайды, сотқа берілді. Қазақстанда шыршаларды заңсыз кескендер Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 340-шы бабымен жазаланады. Атап айтқанда 160 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл қарастырылған. Айман Сағатай, Дмитрий Обрак, Атамекен бизнес арнасы, Қарағанда. Атамекен бизнес телеарнасының тілшілері дүйсенбіні осылай түйіндеді. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Еске салайын, ғаламтордағы сайтымыз inbusiness.kz, әлеуметтік желілерде ресми парақшаларымыз бар. Кіріп оқи жүріңіздер, тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Жақсылықта жолығайық.